оның қарсыласы. Нукзали Туртуми тоже не первый раз берет медаль. Сегодня будет у него 5-я медаль чемпионатов мира. Но еще непонятно, какой пробы. В Будапеште в 2018 году он был бронзовым призером. Чемпионат мира выигрывал у нас в Астане в 2019 году. В Осло брал бронзу и в прошлом году, как вы понимаете, Эльданизу в финале он проиграл. Я сіз осы палуандарды таныстырып өткенде, осы палуандардың біздің көрермендерге, біздің жалпы күрес сүйер қауымға танымал палуандар 2019 жылы осы Елордада әлем чемпионатында ақтық белдесуде Нукзари Туртуми және біздің Қорлан Жақанша әлем чемпионатының ақтық белдесуінде өнер көрсетті. Сол кезде Қорлан Жақанша осы Азизлиді тізе бүктіріп бір елімізді қуантқан. Сондықтан бұл палуандар әлі осы 25 келі салмақ дәрежесінде бірнеше жылдан бері тұрақты өнер көрсетіп, бүгін орнымен, ретімен өздерінің шеберлігіне сәйкес әлем чемпионатының бас жүлдесін сарапқа салуда, құрметті көрермендер. Эльданиз Азизли, Азербайджан, Нукзари Туртуми. Заряжен Нукзари, просто буквально влетает в ковер. Понимает он, какая схватка его ожидает. Парни прекрасно друг с другом знакомы. И попытается, конечно, за прошлогодний финал отыграться. Нукзари чуть моложе он своего оппонента на целых 5 лет. 92-го года рождения азербайджанец и 97-го года рождения Нукзари. Попытка выйти за спину. И получается, но за кем здесь действие? Очень интересный момент. 2 балла сейчас дали Азизли. И Туртуми взял 4 балла. Будет ли? Да, 2 балла. Сравнивает счет Азизли. Многообещающее, конечно, начало. Но да, здесь нам обозначают, что теперь уже не так важно. 6-4 счет. Вот это да, выдали просто с первых же секунд. И еще 2 балла. Мына ымырасыз айқас деп осын айтса болады. Мына бір-бірін ары-бері лақтырды Азизли бұл жерде. Асық алыстан түсті. Жалпы екеуінің де әлем чемпионатында 4 реттен жеңіс тұғырына көтерілді. Енді сапа жағынан қарасақ, әрине Азизлидің сапасы жақсы. 2 алтын, 2 қоласы ма медаль бар. Туртумида 1 алтын, 1 күміс, 2 қола. Екеуі бір емес, бірнеше мәрте осындай жауап жарыстарды жолдарға қатысқан. 14 қазір есеп. Туртумиге ескерту берілді. Қараңыздар, 6 ұпаймен Азизли озып тұр. Азизлидің енді Туртумиге қарағанда жасы да үлкен. Қазір Азизлидің тамаша мүмкіндік бар енді. Тағы да 4 ұпай алса, онда айқын жеңіске қол жеткізуге әбден болады. Міне тамаша. 12-4. 2 ұпай алса да жеткілікті деген. Біз енді ара тұра еркін күреспен шатастырып жатырмыз. Сол үшін кешірім сұраймыз. Еркін күресте әйелдер күресінде 10 ұпай озу керек. Ал грек-рим күресінде 8 ұпайда жеткілік. Қазір челлендж басты. Да, последнее техническое действие, когда выполнял в партере, вытаскивал Азизли. Нукзари Туртуми рукой задел бедро спортсмена. Это судья на ковре зафиксировал. 2 балла и предупреждение. В принципе. Ну, посмотрим. Решение обжаловали. Последнюю техническую оценку. Жоқ, өзгерткен жоқ. Клемдегі төрешінің шешімін, мен қапталдағы төреші бар, клем жетекшісі бар. Сөйтіп бұл белдесуде Азизли жеңіс жетіп. Және де 3 дүркін әлем чемпион атанды. 3 дүркін әлем чемпион атанды, ал 2 дүркін әлем чемпион атану Георгий Туртумиға бұйырмады. Енді Нукзари Туртуми. Георгий Туртуми біздің қазақстандық палуан ғой, ол да Грузиядан келген
кезінде қазақ олимпиада ойындарында әлем чемпионатында жүлде алып еліміздің грек-рим күресі мәртебесін бір көтеріп тастаған еді. Равшан Байрамов, мен қателеспесем, Әзербайжан ұлттық құраманың бапкері мемлекеттік туын тапсырды Азизлиге. Азизлидің мұны қуанышында шек жоқ. Әзербайжанға бір алғаш қалтын осы әлем чемпионатында алып отыр. Ол алтын Елденіз Азизлиға бұйырды. 3 дүркін әлем чемпионы. Жасы 31-де бұл спортшының. Дәл осы спортшыны біздің Қорлан Жақанша Астана.